Қымбатты көрермен, тікелей эфирде біз мың бір түн бағдарламасы өзекті мәселелерді талқылаймыз, жұлдызды қонақтарымызбен қызықты сұхбат ұсынамыз. Армысыз көрермен, қалдарыңыз қалай? Біз сіздер үшін қызмет етуге дайынбыз. Мен Әйгерім Сейфолла, әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Ал бағдарламаны музыкамен әрлейтін әрине Монако бэнд. Астанадағы Есіл өзенде достармен бәстескен 17 жастағы оқушы батып кетті. Қайғылы оқиғаның мән жайын бүгін білеміз. 14 маусымда футболдан Еуропа чемпионаты басталады. Қай арналар тікелей көрсетеді? Спорт комментаторлармен талқы құрамыз. Көктем, көктем, неткен көктем, сен осылай көкпен бекпен. Әнші Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Досымжан Таңатаров мың бір түнде қонақта. Өнер иесінің қандай жаңалықтары бар? Сұхбатты өткізіп алмаңыздар. Кеше Астанадағы Есіл өзеніне оқушы суға батып кетті. Кейін анықталғандай жасөспірім бір жағадан екінші жағаға жүзіп өтемін деп достарымен бәстескен көрінеді. Енді оқиға нақты қалай болған білу үшін дәл қазір бізбен байланысқа Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағының бөлімше басшысы Азамат Бердіқұлов қосылып отыр. Азамат мырза, қайырлы түн. Тікелей эфирде. Қайырлы түн, Азамат мырза, енді оқиғаның мән-жайын айтсаңыз, қалай болды? Сіздерге қоңырау қашан келіп түсті? 12 маусым күні 18 сағат 17 минуттар шамасында елордалық төтенше жағдайлар департаменті 112 номерінен Тарас Шевченко 8 маңайында Есіл өзенінің бойында ер адам суға кеткен туралы хабарлама келіп түсті бізге. Жедел құтқару жасағынан сол уақытта екі катер мен бес құтқарушы жедел түрде аттанып оқиға орнына келіп жеткен кезде сол жерде болған адамдардың айтуынша 2007 жылғы жас бала суға батып кетті деп ақпарат алдық сол жерден. Сіздер барған кезде? Бала. Сіздер барған кезде адамдар көп болды ма, оқушылар болды ма? Оқушылар болды, қасындағы достары болды, сонда тұрған адамдар көптеп жиналып кетті тез арада. Оқушыға көмектесуге мүмкіндік болмады ма? Біз барған кезде уже оқиға орнында уже батып кеткен болды. Біз жеткен кезде уже.
Енді ол жерде шамамен бәстесу деп айтып жатырмыз, сол ақпарат рас па? Соның қасындағы бізге жеткен ақпарат бойынша солай деді. Достармен бірге бәстесіп, Есілдің арғы бетінен жүзіп өтем деп достармен бәстескен, ортасына жақындаған кезде тілі қалмай, уже артқа қайтуға күші жетпеген, сол жерде батып кеткен. Енді қанша уақытқа созылды бұл құтқару операциясы? Жалпы мұндай оқиғалар жиі бола ма? Бұл Астана бойынша 2024 жылғы ең алғашқы бірінші жағдай, осы жыл бойынша Есіл бойында, Астана қаласы бойынша. Денен алып шығу операциясы бізге түскен уақыты 18-17 минут, денені 19:00-де шамамен сол уақытта адам денесін алып шықты. Азамат мырза, әрине өте қайғылы жағдай, отбасына бізде қайғыра көңіл айтамыз. Дегенмен мұндай оқиғалар қайталанбас үшін Астана қаласының тұрғындарына, жалпы қазақстандықтарға айтарыңыз болса, мархабат. Азамат мырза, қандай қауіпсіздік шараларын сақтау керек? Ең алдымен барлық Есіл өзенінің бойында су көлдерде шомылуға тыйым салынған деген жерлерде шомылуға болмайды. Және алкогольді есірткі ішкен кезде мүлдем шомылуға болмайды. Және кішкентай балаларды қараусыз қалдыруға болмайды судың жағасындағы. Жүзуге арналмаған жерлерде және түсуге тыйым салынады. Енді қазір шомылу маусымы басталды, оқушылар демалысқа шықты жазғы, иә? Сондықтан жаңағыдай жағдайлар қайталанбас үшін, енді ойнап жүріп отбасысты ғой былай қарасаңыз, достарымен бәстесу арқылы. Осындай жағдай қайталанбас үшін профилактикалық жұмыстар жүргізіледі ме сіздердің тараптарыңыздан? Әрине, осы маусым басталғалы бері Есіл өзенінің жағасында және Астана қаласының маңайындағы су көл бар жерлерде түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Және де жедел құтқару жасағынан патрульдер болады. Күндіге құтқарушылар патруль жасайды. Шомылған кезде тыйым салынған аймақтарда шомылдырмауға тырысамыз. Рахмет, Азамат мырза, байланысқа шыққаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, енді алдында да студияда осы тақырыпта қонағымызбен сұхбаттасқан едік, мамандармен. Барынша абай болыңыздар, балаларыңызға абай болыңыздар. Себебі тілсіз жау деген расымен де кімнің кім екеніне, қалай екеніне қарамайды. Қанша жақсы жүзе алсаң да бергі жағдан арғы жағыға жүзіп өту кей кездерде мүмкін болмайды. Сондықтан да ондай жағдайларға душар болмас үшін сақтанған абзал. Аман болыңыздар. Ең бастысы бір-бірлеріңізге абай болыңыздар. Балаларыңызбен көбірек уақыт өткізіңіздер, ата-аналар. Ал қазір бізде шағын ғана үзіліс. Үзілістен соң біз бағдарламамызды жалғастырамыз.